Мен Ұлан каналыма қош келдіңіздер. Жақында Facebook парақшасынан осы бір қарияның қазақ тарихына байланысты айтқан сөздерін тыңдап отырдым да шынымен ашуым келді. Сонда осы қарияға жауап беретін адамдар жоқ па деймін да мен. Егер ел ағаларының тарапынан жалпы өзіміздің, егер де ешкім жауап бермесе, мен жауап берейін. Мына кісінің аты жөнін қарап отырсаңыздар, өзбек емес қой негізі. Ташкенттің тумасы дейді. Бірақ аты жөніне мұқият мән беретін болсаңыздар, еврей ме екен, славян ба екен, сондай негізі. Іздеп көріп едім, таппадым. Менің ашуым келгені қазақ тарихы өтірік, яғни ойдан шығарылған тарих дейді. Жазбаларына қараңыздаршы, скринге түсіріп алдым негізі. Не айтуға болады, білмеймін, бар ғой. Мен өзбек тарихын жамандаудан аулақпын. Өзбек біздің бауырымыз, түбі бір түркі халқымыз негізі. Өзбектің тарихы Алтын Орда, яғни 1242 жылы Шыңғыс ханның немересі Бату хан құрған Алтын Орданың билеушісі Өзбек ханның есімімен тікелей байланысты, өзбек атауының шығуы. Ал қазіргі өзбек этносы 16 ғасыр, яғни 1500 жылдан кейін шайбанилармен байланысты. Енді былай қарап тұрсаң, 16 ғасырдан басталып тұр ғой. Бірақ енді мен бір өзбектің тарихына байланысты мен тарапынан бір жаман нәрсе айтып отқан жоқпын. Қалай бар, солай айтып отырмын. Ал мына қария қазақтың тарихы жалған деп айтып отыр былайша айтқанда. Қалай ашуым келмейді. Оразақ Смағұлов, антрополог ғалым, қазақтан шыққан тұңғыш антрополог. Өкінішке орай Оразақ Смағұлов сияқты осы деңгейде қазақтан шыққан антрополог жоқ қазіргі кезде. Яғни бұл антрополог ғалымымыз қазақтың сонау сақ тайпаларынан бастап кейінгі түрк қағанаты, одан кейін кешегі Алтын Орда, Қазақ хандығы, солардың тікелей ұрпағы қазақ халқы екенін дәлелдеп берген. Сол себептен ешқандай мемлекет қазақ халқына байланысты артық әңгіме айта алмайды негізі. Сондықтан мынандай жалған ақпараттарға сенбеңіздер. Сөйлей береді негізі. Ел ағалар айтпаса, мен айтып отырмын. Қазағым, тек алға. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.